Аймақ жаңалықтары. Бұған дейін Редер қаласындағы жылыту қазандығы істен шығып, тұрғындар жылусыз қалғандығы жөнінде хабарлаған едік. Төтенше жағдайды ретке келтіру мақсатында облыс әкімі Даниал Ахметовтің басшылығымен арнайы штаб құрылған болатын. Қазіргі таңда қаланы жылумен қамтамасыз етіп отырған мекеменің жұмысы ретке келтірілуде. Сондай-ақ Редерде біртіндеп тұрғын үйлерге жылу беріле бастады. Редер жылу электр орталығындағы төтенше жағдайды жою бойынша бригадалардың тәулік бойы жұмыс істегеніне 4-ші күн. Өңірдің ірі өнеркәсіптік және коммуналдық кәсіпорындарының өкілдері өз қызметін тәулігіне 24 сағат жүргізуде. Айта кету керек, осы уақытқа дейін екі қазандық қондырғысы іске қосылып, температуралық режимі 27 градусқа дейін көтерілді. Осылайша жылу беру басталды. По итогам проведенных расследований. Қазір қондырғыларды дәнекерлеу жұмыстары толығымен аяқталды. Арнайы гидравликалық цикл бойынша тексеру жүргізіледі. 21:00-ден бастап нөмір 6-шы қазандық іске қосамыз. Әрмен қарай нөмір 4-шы қазандық бойынша осы уақытқа дейін жүргізілмеген жұмыстар қолға алынады. Жуық арада 7 күннің ішінде олқылықтардың орнын толтыруға күш жұмсалады. Нөмір 5-ші қазандықты ретке келтіру уақыт пен күшті қажет етеді. Жауапты тұлғалар 7-ші талдаулар жүргізіп, кінәлі деп танылғандар жауапқа тартылатын болады. Қала тұрғындарына көрсетілген жылдамдығы мен түсіністігі үшін алғыс айтамын. Бұдан бөлек жоғары қысымды қазандық іске қосылды. Нөмір 4-ші қазандықты жөндеу және ақауларын анықтау бойынша Редер жылу электр орталығының басшылары ешбір шараны қолданбағандықтан қазір қазандықты іске қосу үшін барлық жұмыстар жүргізілуде. Жағдай облыс әкімінің жеке бақылауында. Аяулым Смағұлова, Евгений Шетников, Алтай ақпарат.